Баршаңызға сәлем достар, сіздермен мөлдір. Бүгін сіздерге таңғы асқа өте дәмді, жұмсақ болып дайындалатын венский вафлидің рецептісімен бөліскім келеді. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Құрамына жұмыртқа, қант, сары май, ұн, сүт, қопсытқыш және бал қажет. Ыдысымызға жұмыртқа, оның үстіне қант салып, венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Содан соң ерітілген сары майымызды қосып, оны да жақсылап араластырамыз. Бал қоссаңыздар болады, ол ерекше дәм береді, бірақ ол міндетті емес. Бөлме температурасындағы сүтімізді қосып, оны да жақсылап араластырамыз. Ұнымызға қопсытқышты салып араластырып, 2 немесе 3 бөлікке бөліп, жұмыртқалы массаға ұнымызды илектен өткізіп қосып, бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырып, консистенциясы осындай болу қажет. Қызып тұрған вафельницамызға 2-2,5 ас қасық құйып, пісіріп аламыз. Вафлиміз өте жұмсақ, үлпілдек, дәмді болып шықты. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Вафлиді қалауыңызша қаймақпен, творогпен, немесе әселмен және вареньемен де ұсынсаңыздар, өте дәмді болады. Сәлем достар, сіздермен мөлдір. Бүгін сіздерге жаздың күні өте көп дайындалатын голубцидың немесе фаршированный перец деп аталатын тағамның рецептісімен бөліскім келеді. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Ыдысымызға тартылған ет, майдалап туралған пияз, жуып тазаланған күрішімізді саламыз. Дәміне қарай тұз, бұрышымызды қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Тәтті бұрыштарымызды жуып, ішін тазалап қойдым. Енді осы тәтті бұрыштың ішіне салмамызды саламыз. Мен ортасын кішкене тесіп қоямын, сонда бәрі бір келкі пісіп шығады. Енді сорпасын дайындаймыз. Ыдысымызға сұйық май құямыз. Майдалап туралған пиязымызды саламыз. Үкіштен өткізілген сәбіз қосып, қызанақ қосып, араластырып, дәміне қарай тұз, бұрышымызды салып, қайнап тұрған ыстық суды құямыз. Суымыз қайнағанша астын орташа отқа қойып, дайын болған тәтті бұрыштарымызды осылай салып шығамыз. Тамағымыз орташа отта 30-35 минут пісіп шығады. Пісуіне 5-10 минут қалғанда картошка салып, толық барлығын пісіріп аламыз. Піскен тәтті бұрыштарымызды міндетті түрде сүзіп алған дұрыс, сонда езіліп кетпейді. Жаздың күндері ең көп дайындалатын, әлі ең көп желінетін ыстық тамақтардың бірі болып саналады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеом ұнап жатса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз менің каналымның ары қарай дамуына маңызды. Баршаңызға сәлем достар, сіздермен мөлдір. Бүгін сіздерге өте пайдалы арбузный смузи және арбузный коктейльдің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Смузи дайындайтын боламыз. Бізге 1 банан,
2-3 тілік арбуз және бал қажет. Барлығын осылай турап алдым. Блендердің ыдысына туралған арбузымызды, бананымызды, содан соң 1 шай қасық балымызды салып, барлығы сұйық масса болғанша блендерлеп аламыз. Арбуздан жасалған смузиміз дайын, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Арбуздан жасалған коктейль дайындаймыз. Ыдысымызға майдалап туралған арбузымызды саламыз, бананымызды саламыз, салқын сүт құямыз және жарты шай қасық корица саламыз, бірақ ол міндетті емес. Содан соң 1 шай қасық бал салып, блендермен еземіз. Арбуздан жасалған коктейліміз дайын. Арбуздан жасалған смузи және коктейліміз өте пайдалы. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге жаздың аптап ыстығында шөліңізді басатын арбуздан жасалған лимонадтың рецептісімен бөліскім келеді. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Құрамына арбуз, лимон, бал, газдалған немесе газдалмаған су қажет. Арбузымызды осылай кесіп алып, бірнеше бөлікке бөліп, дәнегінен тазалап шығамыз. Содан соң осындай бөліктерге бөлеміз. Туралған арбузымызды тереңірек ыдысқа салып, блендердің көмегімен езіп шығамыз. Ситаның көмегімен қоюын сүзіп аламыз. Қоюымен де жасауға болады, өз қалауыңызша. Содан соң жартылай туралған лимонды согымызға сығамыз. Балымызды қосамыз. Барлығын араластырып, осындай ыдысқа құйып аламыз. Мұз салсаңыздар да болады. Мұзымызды қосып, суымызды қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Біздің арбуздан жасалған лимонадымыз дайын болды. Салқындатып ішсеңіздер өте дәмді. Жаздың күні шөліңізді қандырады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге 20 минутта дайын болатын балды пирожныйдың рецептісімен бөлісетін боламын. Бізге қажет бал, сары май, ұн, жұмыртқа, қант және ас содасы. Ыдысымызға балымызды, сары майымызды салып, жай отта екеуін араластырып тұрып ертіп аламыз. Жұмыртқа саламыз. Оның үстіне қант салып, венчиктің көмегімен қант ерігенше араластырамыз. Содан соң жұмыртқалы массаға ерітілген балымызды жай-жайдан құйып араластырып тұрамыз. Ас содасын қосамыз, араластырып,
ұнымызды илектен өткізіп 2 немесе 3 бөлікке бөліп қосып, барлығы бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Массамыздың сұйықтығы осындай болу керек. Содан соң пергамент қағаздарға құйып, оқтаусыз жайып алып, 180 градус қызып тұрған пеште 5-7 минут пісіреміз. Міне біздің пирожныларымыздың корждары дайын болды. Шеттерін кесіп, барлығын бір келкі формада дайындаймыз. Пирожныйымыздың арасындағы кремге қаймақты крем қолдандым. Қаймақ және қант керек. Қаймақ пен қантты жақсылап араластырамыз. Корждарымызды толықтай суыған соң пирожныйымызды жинаймыз. Корж, крем кезектестіріп жинаймыз. Корждардың жанынан кесіп алынған бөліктерін қолдың немесе блендердің көмегімен осылай майдалап алып, пирожныйымыздың бетіне сеуіп шығамыз. Кремі толық сіңгенше тоңазытқышқа 2-3 сағатқа қойып алдым. Біздің балды пирожныларымыз дайын болды. Өте жұмсақ, үлпілдек, нәзік болып шықты. Дәмі де өте дәмді. Міндетті түрде менің рецептім бойынша дайындап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Баршаңызға сәлем, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге қуырылған күріштен салқын көженің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Табамызға күрішімізді саламыз. Мен бұл жерде көз мөлшерімен салдым. Содан соң үнемі бір қалыпты араластырып тұрамыз. Араластырған соң осындай қоңыр түске келеді, сол кезде күріш дайын болды деген сөз. Енді басқа ыдысқа салып, осы күрішімізді 1-2 рет жуып аламыз. Күрішімізді тазалап 1-2 рет жуып алған соң, су құйып, орташа отта пісіреміз. Қуырылған күріш шамамен 25-30 минутта пісіп қалады. Біздің күрішіміз пісіп қалды. Содан соң дәміне қарай тұзымызды салып араластырып, толықтай суытамыз. Енді көжемізге айранымызды қосамыз. Содан соң араластырып, кесеге құйып ұсына берсеңіздер болады. Бұл қуырылған күріштен жасалған салқын көженің дәмі ерекше. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына толықтай сенімдімін. Менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз менің каналымның ары қарай дамуына өте маңызды. Назарларыңызға рахмет. Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге мамамның сицвиле жабудағы рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар.
Қызанағымызды, тәтті бұрыш, ащы бұрышымызды, сарымсағымызды барлығын ашып, жақсылап, жуып, тазалап аламыз. Сицилияға тәтті қызыл бұрышты пайдаланған дұрыс. Қызанағымызды осылай турап аламыз, тәтті бұрышты да тураймыз, бірақ ол видеоға түспей қалыпты. Бұл ет тартқыштан өткізуге ыңғайлы болу үшін. Содан соң ет тартқышқа қызанағымызды барлығын кезек-кезек өткіземіз. Осылай соғымен бірге шығып, осылай ыдысымызға құямыз да, құйып толық болған соң отқа қоямыз. Оттың асты орташа болғаны дұрыс. Осылай бетіне көбік жиналады, ол содан соң қайнаған соң кетіп қалады. Дәміне қарай тұзымызды саламыз, содан соң бір кесе сұйық май қосамыз. Видеоға түспей қалған. Міне осындай болып көпіреді, бірақ бұл қайнаған соң жоқ болып кетеді. Бұл шамамен 2-3 сағат қайнайды. Оға дейін банкаларымызды жуып, стерилизовать етіп аламыз. Міне біздің сицилиямыз қайнады. Енді банкаларымызге құйып, жаба береміз. Банкаларымызды толық жауып болған соң 24 сағатқа шамамен суытып аламыз. Содан соң барлық банкалар суыған соң өзіңіздің арнайы сақтайтын жеріңізге шығарып сақтай берсеңіздер болады. Видео ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде менің каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сәлем достар, сіздермен мөлдір. Құрамы қолжетімді шоколадты пломбир тортының рецептісімен бөлісетін боламын. Кремін дайындаймыз. Сүтімізге жұмыртқамызды салып, араластырамыз. Содан соң қантымызды саламыз. Жүгері крахмалын саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Отқа қоямыз. Оттың асты орташа болғаны дұрыс. Кремді үнемі үздіксіз араластырып тұрамыз. Қатты қайнатпаймыз, тек бір рет бұрқ етсе болғаны. Бұрқ етіп қайнаған соң оттан аламыз да, сгушенкамызды салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Креміміз тез суу үшін басқа ыдысқа құйып, бетін пищевой пленкамен жауып, контактілеп суытамыз. Енді корждарымыз дайындаймыз. Сгушенкамызға жұмыртқамызды салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Содан соң бөлме температурасына еріп тұрған сары майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Какаомызды саламыз, қопсытқышымызды саламыз, илектен өткізіп ұнымызды саламыз. Барлығын жақсылап бір келкі масса болғанша араластырамыз. Пергамент қағаздарға 2 ас қасықтай қамырымызды салып, кольцоның көмегімен осындай дөңгелек форма жасаймыз. Менде кольцоның диаметрі 22 мм. Содан соң қызып тұрған пеште 5-7 минуттай пісіріп аламыз. Корждар өте жұқа және тез піседі. Менде 7 корж шықты, толықтай піскен соң суытып аламыз. Креміміз суды. Енді пищевой пленкамызды алып, бөлме температурасындағы еріп тұрған сары майды саламыз. Енді тортымызды жинаймыз. Мен тортты кольцоның көмегімен жинадым. Корж, крем етіп жинап шығамыз. Содан соң толық барлық тортты жинаған соң холодильникке шамамен 12 сағатқа қойып қоямыз. Сол кезде крем толықтай коржға сіңеді. Менің тортым
Холодильникте бір күн тұрды. Енді кольцодан босатып, бір коржды алып қалдым. Оны блендердің көмегімен осылай үгіттеп алдым. Оқтаумен де майдаласаңыздар болады. Содан соң тортты осылай әрлеп шықтым. Торт өте жұмсақ, нәзік болып шықты. Кремі жүрекке тимейді және жүректі айнытпайды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге граноланың рецептісімен бөлісетін боламын. Граноланы таңғы асқа жесеңіздер тойымды әрі күні бойы энергияға толы болып жүресіздер. Табамызға сары майымызды салып ертіп аламыз. Оттың асты жай болу керек. Майдың майлылығы 82% болу қажет. Табамызды оттан түсіріп, балымызды салып, екеуін жақсылап араластырамыз. Мен корица қостым, ол бірақ міндетті емес. Корица ерекше дәм береді, әрі иісі әдемі шығып тұрады. Енді осы қоспамызға овсянкамызды салып, аз-аздан саламыз. Бірден барлығын салуға болмайды. Сөйтіп жай-жайдан салып араластырамыз. Табамызға пергамент қағазын төсеп, сұлы жарнасын осылай салып шығамыз. Бір келкі жайып, үстінен басын қарап жайып шығамыз. Қызып тұрған 180 градус пеште шамамен 3 минуттай пісіреміз. Әр 3 минут сайын алып, сұлы жарнасын араластырып тұру қажет. Ол міндетті, өйткені өте жылдам піседі және күйіп кетуі әбден мүмкін. Менің гранолам пісіп шықты. Осындай қоңыр түсті болады. Бұл жерде мен грек жаңғағын майдалап турап қостым. Қалауынша әртүрлі жаңғақ қосуға болады. Толықтай граноланы суытамыз. Содан соң өзіңізге ыңғайлы контейнерде сақтасаңыз болады. Менің гранола рецептім ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге оңай әрі жылдам дайын болатын салаттың рецептісімен бөлісемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Огурцымызды жуып, екі басын кесіп алып тастап, видеода көрсетілгендей турап шығамыз. Жасыл және қызыл тәтті бұрыштарымызды жуып, ішін тазалап, соломкалап тураймыз. Жуып тазаланған сәбізімізді үккіштен өткіземіз. Оны да ыдысымызға саламыз. Содан соң бір қызанақты осылай екіге бөліп, ішіндегі осы бөлігін алып тастап, соломкалап тураймыз. Сарымсақты үккіштен өткіземіз. Дәміне қарай тұз, паприка, қызыл бұрыш қосамыз және қызып тұрған сұйық майды құйып, одан соң бір қасық соя қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Салатымызды тарелкамызға салып, әсемдік үшін
кунжут сепсеңіз де болады, ол да әдемі көрінеді. Салат өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Қайырлы күн достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін құрамы 2 заттан тұратын салат дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен 40 қабатты осылай кішкене бөлікке бөліп алып, осылай дөңгелетіп турап шығамыз. Сол кезде жіңішке соломка болып туралады. Қиярымызды жуып, 2 басын кесіп алып тастап, барлығын видеода көрсетілгендей дөңгелектеп кесіп шығамыз. Содан соң осыны осылай соломка етіп турап 40 қабаттың үстіне саламыз. Дәміне қарап тұз саламыз. Қалауыңызша майонез немесе қаймақ қоссаңыздар да болады. Сонымен қатар аскөк те қоссаңыздар болады. Мен видеода оны түсірмедім. Барлығын жақсылап араластырып, тарелкаға салып, ұсына берсеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қойыңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз менің каналымның ары қарай дамуына өте маңызды. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Мөлдір. Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Бүгін сіздерге өте адам ағзасына пайдалы шлактардан, токсиндерден тазартатын, әрі арықтауыңызға жақсы көмектесетін жасыл смузидің рецептісімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Видеом ұнаса, жақын адамдарыңызға жіберсеңіз де болады. Бізге қажет бананды тазалап, видеода көрсетілгендей дөңгелектеп турап шығамыз. Содан соң қиярымызды жуып, 2 басын кесіп алып тастап, оны да дөңгелектеп турап шығамыз. Бір алма қажет. Алманы ортасынан жарып, осылай тазалап, оны да турап шығамыз. Сонымен сельдерей қажет. 1 стакан су құямыз, салқын су. Блендердің көмегімен барлығын жақсылап езіп шығамыз. Міне біздің смузиміз дайын болды. Күнде таңертең аш қарынға ішсеңіздер, салмақ тастауларыңызға өте жақсы көмектеседі. Өзімнің практикамнан өткен рецепт деп айтсам болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз менің каналымның ары қарай дамуына өте маңызды. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Мөлдір. Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Мөлдір. Ауа райының салқындауына байланысты тұмаудан және басқа да аурулардың алдын алатын, иммунитетті жақсы көтеретін рецепттардың бірімен бөлісетін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. Бізге қажет балдың таза болғаны дұрыс, жаңғақ, жер жаңғақ, мейіз, өрік, қара өрік қолдандым. Өзіңіздің қалағаныңызды қолдансаңыз да болады. Миндаль,
Асқабақтың дәнін де қолдануға болады. Менің дайындаған дәндерім осы болды. Осы дәндердің барлығын блендерға салып, майдалап езілгенше блендерлап шығамыз. Міне осындай болып езілді. Енді өзіңізге ыңғайлы ыдысқа салып, үстіне балды құямыз. Мен бұл жерде кішірек банканы қолдандым. Қасықтың көмегімен барлығын жақсылап араластырамыз. Және де бұны таңертең аш қарынға, балаларыңызға, отбасыңызға бір шай қасықтан беріп жүрсеңіз, иммунитет өте жақсы көтеріледі. Видеом ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Осы рецептпен жақын адамдарыңызбен бөлісе отырыңыздар.